қазір спортпен айналысатын уақыт, яғни таңғы жаттығу. Егер сіз де дәл енді оянып спортпен айналысып, бір стакан жылы суыңызды ішіп алып, кішкене түні бойы құрысып қалған бұлшықеттеріңізді қимылдатып, ширақталанып алам десеңіз, біз көрсететін жаттығуларды қайталасаңыз болады. Оған бізге көмектесетін йога жаттықтырушысы Жұлдыз Қайыпжан. Және оның көмекшісі арнайы өзімен бірге келген. Келіңіздер. Ұялмаңыздар, төрлетіңіздер. Мені еспорт кейінге дейіңіз қойыңыз. Құдай берген Жұлдыздың көмекшісі. Өзі академия қалып кейін оқанды. Сүлеметсіздер ме? Ал йога жаттығу, бірінші сіз жаңа үзіліс кезінде айтып қалдыңыз, жаттығуды бастау үшін ең алдымен дұрыс демалып үйрену керек дедіңіз, иә? Иә, дұрыс. Йога жаттығуларының алғашқы этабы ол пранаяма деп аталады. Пранаяма дегеніміз прана өмір деген сөзден шыққан. Яғни адам демалған сәтте оның бүкіл организміне кислород барып, дене дем, яғни дайындалады. Ең керемет дайындық жаттығуы ол демалудан басталу керек. Бізде йога сабақтарымызда бірінші болып тыныс алу жаттығуын жасап, кейіннен барып дене жаттығуларын жасаймыз, кейін барып қана бізде демалыс, яғни медитация болады. Жақсы, түр Құдай берген екеулеріңіздікі, мен жаттығуды отырып жасайтындардың қатарынанмын. Тамаша. Бастай беріңіздер. Демалайық. Я, ең бірінші дайындық жаттығуы ол біз мұрынмен демаламыз, ішімізге, ішімізді шығарамыз, мұрынмен, ауызбен емес, мұрынмен демаламыз, арқа түзу, денеміз тік, денеңізді бостаңыз, иықтарды босатамыз, дене бос. Ендеше мұрынмен жаймен демаламыз, ауан ішке жібереміз. Ауа іште, яғни бұл деген іш шығады деген сөз, тамаша. Я, тіпті оң қолыңызбен ұстап алсаңыз болады. Ішіңізді бақылау үшін жақсы. Енді осы іштегі ауаны мұрын арқылы қайтадан кері сыртқа шығарыңыз. Ауызды қолданбаймыз, тек қана мұрында. Жақсы. Көрермендерге нақтырақ түсіндіріп өтейін. Демалғанда мұрын арқылы демалды, қолымызды ішімізге қоямыз да. А, дауыс шығару керек пе? Иә, дауыс шықса. Тоқтатыңыз, қайтадан істейік. Давайте. Демалдық. Дем алғанда шығады. Қандай дауыс шығарған маңызды емес қой? Иә, қандай дауыс шығарған маңызды емес. Ол көбінесе тамақтан шығады. Давайте бірге жасап көрейік. Ырбыңдамай дұрыстап сезесіз. Тамаша, дәл осы жаттығуды 20 рет жасасаңыз, сіздің денеңіз салыстырмалы түрде дайын. Осы жаттығуды 20 рет жасасаңыз, бай боласыз 10 күннен кейін. Әрине, бұл жаттығудан кейін кішкене тереңірегіне өтеміз. Ол мұрын арқылы мұрын тесігін ауыстырамыз. Бірінші, тек қана оң мұрын тесігімен дем алып, дем шығарамыз. Көз жұмып тұрды. Көзіңіздің ашық болуы, жабық болуы өзіңізге байланысты. Жақсы. Екі рет дем алып, дем шығарды аяқтаймыз. Дәл осылай сол мұрын тесігімен дем аламыз. Демді жай шығар, Құдай берген, қат шығарсың. Қиын болатын сияқты. Дауыс шығармай қойса болады, иә? Иә, болады. Тамаша, енді екі қолыңызды түсіріңізде, екеуімен бірдей дем алыңызшы, айырмашылығын білесіз. Қандай айырмашылық байқадыңыз? Қандай айырмашылық болу керек? Ауа кеңірек бар. Кеңірек келеді. Неге? Себебі сіз бірінші оң мұрынмен терең барлық нүктелерге жеткізіп демалдыңызды, кейіннен екінші мұрынды дайындадыңыз. Сонда ауа бүкіл сізге толық кіретін болады. Екеуімен бірдей алған кезінде. Бұл арқылы біз миымызға оттегін жіберіп, сол арқылы мидың да жұмысын жақсартамыз. Сондай ақ бізде тұмыды елдерінде көбірек танымал, оң жақ ол бізде әйел энергиясын білдіреді, сол жақ бізде күн, яғни жоқ. Ай энергиясын білдіреді, яғни ер адам энергиясы. Егер де сізде өзіңізде әйелдік энергияның сондай бір өзіңізге деген махаббатты арттырғыңыз келсе, әйелдік энергия деген ол тек қана әйел сияқты болу деген сөз емес, ол өз-өзіне махаббатты арттыру. Соны арттырғыңыз келсе, онда оң мұрынмен дем алып көбірек жасаңыз. Ал сол мұрын тесігі, ол ер адамға тән тыныштықты. Оң мұрын күн энергиясы болса, сол мұрын
ай энергиясын бізге көбірек береді. Бұл арқылы, яғни, сіз тек қана миға кислород жіберіп қоймайсыз, сіз толығымен өзіңіздің бойыңыздағы 3,5 миллионнан астам энергетикалық каналды энергияға толтырасыз. 3,5 миллион канал. Басым айналып қолды. Шынмен босаңсы қолды дегенсің. Неше рет істеу керек бұны? Енді мұрынмен толыққанда 20 рет істеген дұрыс. Иә, мұрынмен екеуімен 20 рет жасаңыз. Одан кейін кезек-кезек 10 рет, тағы да екінші жақты да 10 рет толық 20 рет жасаңыз, бұл сізге бір күн таңғы уақытта тұра салып, жылы суыңызды жаңа айтқандай ішіп, кейіннен жасаңыз, бұл сіздің бүкіл күнге настроиңызды, көңіл күйіңізді, энергияңызды қалпына келтіреді. Маған бұл жаттығулар ұнаватыр негізі, жалғастырыңыз. Жаттығулар тек осындай болса. Давайте мен сіздерге вообще супер тынсалу жаттығуын көрсетейін. Ол бастрика деп аталынады. Мен білесіздер, Балиде білім алғам, Индияда, Ресейде білім алдым. Бастрика жаттығуын жасау үшін бізге отыру керек. Отырамыз ба? Отырайық. Давайте. Солай отырамыз. Өзіңізге ыңғайланып отыра қойыңыз. Тамаша. Арқамыз түзу. Әр тынсалу жаттығуында арқаның түзу болуы маңызды. Ендеше қолыңызды жұдырықтап жоғарға көтеріңіз. Жақсы, жоғарға қарай көтереміз. Дем аламыз. Дем шығарғанда мына кеуде тұсты, мына диафрагмаларды қысамыз. Сонда толық ауа кеңістікке шығады. Түсінді ғой? Эфирге енді қосылған көрермен ескертіп кетейікші, біз қазір йога жасап жатырмыз. Йогадағы тыныс алу жаттығуын жасап жатырмыз қазір біз. Енді дәл қазір жарнаманың уақыты келіп қапты, әрі қарай жалғастырамыз. Қайырлы таң, құрметті көрермен, эфирде оян таңғы хабары. Біз дәл қазір йога жаттықтырушысы Жұлдыз Қайыпжанмен бірге йога әдіс тәсілдерін үйреніп жатырмыз. Көріп тұрғандарыңыздай, йогаға сәл икемі келетін адам ортада. Алмас, отырадырсыз. Тым икемі келмейтін шетте. Сонымен бастайық. Дәл маған арналған бір тәсіл бар екен. Ағаш. Ағаш позасы. Поза дерева деп аталынады. Ендеше қазір жасайтын бұл біздің дене жаттығулары, йогадағы дене жаттығулары асындар деп аталынады. Тамаша, ол үшін ең бірінші аяқтарыңызды бірінің жанына бірін қойыңыз. Қазір біз жасайтын поза ағаш позасы. Назарымыз бір нүктеде фокус шашырамау үшін, дене қалпы теңселмеу үшін біз бір нүктеге қараймыз. Жақсы. Ендеше оң аяғымыздың тізесін бүгеміз. Көтердік, оң аяқтың тізесін бүктік. Жақсы. Ендеше тобығымыздан ұстауға тырысамыз. Назарымыз бір нүктеде, супер, тамаша, арқаңызды тік ұстаңыз, керемет, арқамыз тік, тамаша. Бір ағаш, екінші ағаштың салғымы? Жақсы, дәл осы қалып, жақсы, ендеше жаймен. Жақсы, алайда бұл жерде аздап қателік болып тұр, біздің аяғымыз дәл жанымызда болу керек. Мен көрермендерге көрсетейін жанымнан, дұрыс. Ол кісілердің дұрыс жасауы үшін, яғни тұрған сәтте аяқ дәл жанында осылай тұр керек. Ал сіздікі ол жаңа бұлай тұр. Түсіндіңіз ғой? Дұрыс жасауға тұрсыңыздар. Бұл бізде ағаш позасы. Тамаша. Супер. Бір нүктеге қараймыз. Босатамыз. Қолымызды жоғарға қарай көтердік. Көтердік. Алақанды алақанға. Алақанды алақанға. Жақсы. Құлайын деп жатқан ағаш позасын жасадыңыз ғой сіз. Бір екі минут тұрса, расымен құлайдың балансы жоқ. Бұл жаттығудың артықшылығы сіздің аяғыңыздың астындағы, яғни табанды нақты балансқа келтіретін жаттығу болып табады. Оң аяққа дәл осыны 10 секунд, сол аяққа 10 секунд жасап, күн сайын әрі қарай көбейте берсеңіз болады. Келесі жаттығуымыздың атауы басын салбыратып тұрған ит позасы, немесе басын көтеріп тұрған ит позасы. Ол үшін... Бәр құлай бергенге арнай алып деген сияқтыңыз сұғы жаттығуларыңыз. Берген, мен күшті отырым барған. Келіңіз, қолдарыңызбен аяқтарыңызды бірінші параллелді етіп қоямыз. Тамаша. Маған көрсетіп тұрсаңыз болады, сізді айтып тұрсаңыз болады. Жақсы, ендеше тізеңізді көтерес, аяғыңыздың үшін еденге қойған түрде. Жамбасты көтереміз. Басты салбыратамыз. Табан жетпесе ше? Ештен етпейді. Табан жетпесе, басты салбыратамыз. Бұл жаттығу дәл омыртқасы ауыратын адамдарға
таптырмас керемет техника болып табылады. Жақсы. Бұл сәтте біздің барлық бұлшықеттеріміз созылып, әсіресе аяқ бұлшықеттері, сондай ақ қолқа бұлшықеттері созылады. Тамаша. Жақсы. Орнымыздан тұрдық. Келесі үлкен жастағы адамдарға арналған жаттығулардың бірі омыртқа болсын, адамның денесіндегі баланс болсын, гормондардың қалпына келу болсын, ол сәби позасы деп аталынады. Атауының өзі қандай тамаша, иә? Сәби позасын жасап көрейік. Сіздерлеп отырасыз алдымен. Сіздерлеп отырасыз. Сіз маған көрсетсеңіз болады қалай? Жақсы. Екі қолымыз екі жақта, маңдайымызды еденге тигіземіз. Ал. Аха, маңдаймен еденге тигізіңіз. О, тіпті көзілдірігіңізді шешіп тастасаңыз болады. Жамбасты түсіреміз. Аха. Жоқ. Ертең эфирге шықпай қойыншы деп жетекшіден осылай сұранады бұл. Жақсы. Иә. Жақсы. Тамаша. Керемет. Давайте мен көрермендерге өзім бір уақыт әдемілеп көрсетейін. Рахмет Құдай берген сізге. Сізге өте көп йогамен айналысу керек әлі де. Сәби позасын жасау үшін алдымен тізерлеп отырамыз. Жамбасымыз толықтай тиюі қажет. Екі қолымыз екі жақта, маңдайымызды еденге тигіземіз. Дәл осы позада күніне 5 минут жату арқылы сіз бойыңыздағы омыртқа ауруымен былайша айтқанда кездеспейтін боласыз. Сондықтан да сәби позасы өте оңай, ешқандай сізге ауыртпалықты қажет етпейді. Күнделікті 5 минут сәби позасында жатқан адамның омыртқа аурулары мазаламайтын болады. Тамаша. Тағы қандай әдіс тәсілдер? Жиі кездесетін жаттығулар бар ма? Жиі кездесетін. Давайте келіңіз. Ендіше біз жаңа омыртқаны қозғадық. Енді жүкті әйелдерге қозғайықшы. Йога десе маған ол медитация қалпы. Давайте енді қазір біз жүкті әйелдерге арналған йоганан бір жаттығу көрсетейік. Құдай берген тамаша кеп отырлап сізге. Тамаша. Ол үшін табандарымыз бір-біріне беттеседі. Бұл бізде көбелек позасы деп аталынады. Қолымызды бір-біріне беттестіреміз. Болашақта керек болып қалар, Құдай берген жақсылап жесін сақтап. Аха. Ендеше аяқтарымыздың ұшын біріктіреміз осы қолмен. Тамаша. Назарымыз бір нүктеде, аяқтарымызды көбелектің қанаттары секілді қозғалтамыз. Иә, бұл тэквондода кезінде осылай жасаушы еді. Супер. Тамаша. Тамаша. Бұл жамбас сүйегін ашуға көмектеседі. Тіпті бұны екі қабат әйелдер ғана емес, бұл жаттығуды таңертең оянасыз, дәл сол кезде ұйқыңызды ашу үшін жасауға болады. Себебі біздің ең негізгі қан айналым жүйесі осы жамбас. Иә, ұйқыны ашу үшін. Күнде осылай бастасаң. Алмас екеміз. Тамаша. Бұл жаттығу көбелек позасы деп аталынады. Қазір мен тағы да кең таралған жаттығулардың бірін көрсетейін. Жасап көріңіз, егер мүмкіндігіңіз болса. Ол үшін осы көбелек жаттығуын жасап болғаннан кейін, аяқтарымыз қызғаннан кейін, оң аяғымызды сол аяқтың сан тұсына қоямыз. Сол аяқты оң аяқтың сан тұсына қоямыз да, дәл осы позада көзімізді жұмып, бір қалыпты медитация жасаймыз. Фокусымыз тыныс алуда. Тоқтадыңыз, кетпейсіз. Абайлас. Жақсы. Егер де екіншісі қиындық тудырса, дәл осы қалыпта қалуға болады. Оның жалпы отырғанның өзі қиындық тудырып отыр ғой. Жақсы. Арқамызды тізе ұстаймыз, көзімізді жұмамыз, қолымызды бас бармақпен. Неге осы нақты бас бармаққа тигізеді? Сіз жазу жазған кезде қай саусақтарды қолданасыз? Осы. Аха, осылай жазасыз, иә? Енді сұрақ, не үшін бізге жазған нәрсе көбірек есте қалады деп айтады? Қалай ойлайсыз? Себебі біздің мына бас бармағымыз және де одан кейінгі саусағымыз қосылған кезде біздің миымыз сознание, яғни санадан және де бейсанадан тұрады, подсознаниядан тұрады. 5% қана сознаниядан тұрса, 95% подсознаниядан тұрады. Мына екеуі біріккен кезінде сіздің подсознаниямен жұмыс жақсарады, түпкі санамен жұмыс жақсарады. Сондықтан да, түсінікті ғой, енді қараңыз, мына екеуін біріктірсеңіз, сіздің сана емес, анализ жасайтын күнделікті есте сақтайтын сана емес, түпкі сана, балалық травмалар бар. Немесе жаңағыдай бала кездегі сіздің нақты установкаларыңыз қалыптасқан түпкі санамен байланыс орнатылады мынау сол үшін. Және де көп адамдар бар, осыны осылай жасап алатын, дұрыс емес ол, қатты ұстамаймыз. Бұл еркін болу керек. Еркін болу керек. Тек қана осындай окей дегендегі, о деген әріпін шығарып тұру керек. Иә, көзімізді жұмамыз, ойымыз демалуда. Жалпы осылай көзді жұмып, дәл осындай аяқты қойып отырған кезде не жайында ойлау керек?
ойын еш нәрсе. Ұйықтау ма, мен әлде? Еш нәрсе туралы ойламау қажет. Барынша ойыңызды сіздің тыныс алудағы дыбысқа қойсаңыз, сіздің миыңыз бір қалыпты күнделікті хаос емес, бір қалыпты өзінің нормасына түседі. Бұл медитация қалпы. Еш нәрсені ойламаймыз деген сөзді қалай? Мен мысалы еш нәрсе ойламай алмаймын, ойламаймын. Бір нәрсені ойламау отыру мүмкін емес. Егер де сіз ойыңызды тыныс алудағы дыбысқа қоятын болсаңыз, біраз уақыттан кейін миыңыз өз қалпына түседі. Өте керемет состояниеге, өте керемет күйге енесіз. Сондықтан да еш нәрсе. Және де осы мен жазда Балиде білім алып қайттым. 2 ай Балиде өмір сүрдік. Сонда маған керемет бір осы йога философиясын үйреткен мұғалімнің айтқан сөзі. Бұрында мен ойлайтынмын, жаңағыда негативті ойлар келсе, немесе бір ойлар келсе, оны күш-күш деп тастау керек, ойламау, стоп-стоп деп тастау керек деп ойлайтынмын. Ол дұрыс емес екен. Ол өзінің толқынымен өтіп кету керек деп айтады. Ойға келді ма, тоқтатуға болмайды. Ол кетіп қалу керек. Былайша айтқанда, ол деген бізде қазақ тілінде керемет сөз бар қабылдау деп аталынады. Ситуацияны немесе күйді, осы күйді қабылдау деп аталады. Мойынсыну, болып жатқан жағдайға мойынсыну оған қарсы келуге болмайды. Иә. Өткізу керек. Иә. Яғни, болды, ұмыт, таста деген сияқты сөздер көмектеспейді. Иә. Стоп деген нәрсе жоқ. Осы күйді кешу керек, бастан өткеру керек, сол да толқынымен, мысалы үшін сіз медитация қалпында бір толқынға кіресіз, бір потокқа кіресіз деп айтады, бір ағымға кіресіз деп айтады. Осы ағым өз ағынымен өтіп кету керек. Сіз оған стоп деп қоймауыңыз керек. Ол стоп деп қойсаңыз, блок болады да, жинала береді, жинала береді, жинала бір күні психологиялық жаңа ауытқу сияқты болсын, басқа ауру болып бір жерден шығады деген. Сіз деген қайдан психологиялық білім алғансыз? Балиге мен де барып келгенмін ғой мен деген. Тамаша, жақсы. Психологтың позасы бар ма? Иә, иә. Сізді не мазалайды? Тамаша. Жақсы. Құдай берген, істесейші енді саған шебер көрсетіп отырып қалай істеу керек. Көзімізді жұмамыз. Негізі оңай емес екен мұның өзі. Қанша уақыт болды істеп отырғаны? Неше 2 минут болды, мен арқам ауырып кетті. Отыруды да үйрену керек сияқты, иә? Иә. Жоқ, жай отырыс емес, оның өзі әсер етеді екен. Егер де сіз йога тренеріне баратын болсаңыз, ең бірінші орында өзіңізді қандай ауру мазалайды, соны бірінші айтуыңыз керек. Кәсіби йога инструкторы болса, сізге арнайы жаттығулар беретін болады, және де кейбір жаттығуларды сіздің жаңағыдай жасамауыңызға ол кісі әсер ететін болады. Неге? Себебі кейбір жаттығулар кері әсер етіп кетуі мүмкін сіздің жаңа омыртқа ауруына. Мысалы үшін, мен өзім де жаттықтырушымын, 8 жыл болды йогамен айналысамын. Біз келген адамға, келген клиентке бірінші орында қай жері ауырады анкета толтыртқызамыз. Сол анкетаға сай ол кісіге мына жаттығуларды жасауға болмайды деп ол топтың тренеріне ескертеміз. Маған жаңа көбелек жасауға болмайды негізі. Жұлдыз ханым, сізге көп рахмет. Тамаша. Жұлдыз ханым, рахмет. Медитацияны. Құрметті көрермен, бүгін бізде қонақта болған Жұлдыз ханым, йога жаттықтырушысы. Біз бүгін йогамен айналыстық, медитацияға бардық. Алдағы қазір Хабар арнасында жарнама.